Ал ендеше кеш қонақтары. Енді ортаға мен бір тамаша ойынды ұйымдастырып жіберейін. Аяқта подарок көп. Сол подаркілерден құтылу керек. Ортаға жігіт жолдас. Шапалақ құрметтеріңіз болса. Накачу чай, закачу бутер, выкину печаль, это ритуал. Буду, не буду, подружим. Сен бір тойға емес, тура бір облыс әкімнің алдынан бір мадақтау грамотаны алып келеткен адам сияқтысың ғой. Қазір орныңа барасың, жігіт жолдас деп шақырам, ортаға әдейім болып билек білесің. Келістік қой. Кет, сосын костюмнің алдын шеш. Құдай-ай, бір шапалақ дейтін дүние бар ма бұл күнгі тойда? Костюм шешсең де болады. Ал ендеше кеш қонақтары, сіздердің алтын қошеметтеріңізбен бүгінгі қуаныш тойымыздың төріне Алмастың дружогы жігіт жолдасқа шапалақ қайда! Terpil, қимылдат келді. Don't tell me anything. Жай ғана биле. Көзіңде қап-қара очки. Неғо, тұғышыны бойдағысың ба? Қайдан білей, үйленген жігіттер ұқсап билек батсың ғой. Қызың бар ма? Қайда? Әне отыр. Сол ма? Қыз жолдас! Рахмет. Қазақта жақсы сөз бар. Айтылған сөз, атылған оқпен тең деген. Сен айттың, қызы боласың бүгін. Қыз жолдас, шапалақ соғайық. Келіңіз ортаға. Columbia Pictures не представляет. Columbia Pictures не представляет, как хорошо мне с тобой бывает. Columbia Pictures не представляет. Енді тойды неге көтермей атсың деп ұрыспай-ақ қояйын саған. Қызсың ғой. Танисың ғой да? Неше күн болды танысқаныңызға? 4 күн болды. Не туралы айттыңдар? Жоғын сұрап атында не туралы айттыңдар? Той туралы. Жоқ, енді бүгінгі Алмас пен Айдананың тойы ғой. Бірдеме жинаймыз ба, подарка береміз ба деген сондай болды ма? Жоқ, маған бойы ұзын да, не киетіні қызық болып тұрсын. Шапалақ соғай. Жоқ, бойы ұзын деген көрдік қой енді. Подарка мәселесін шештіңдер ма? Шештік. Солай ма? 3-4 күн болды дейді танысқанымызға. Бір апта болды ма? Бір апта бойы не айттыңдар? Асылы сөйлескен жоқпыз. Жаңа айтқан. Жоқ, подарка жөнінде ғой да? Екеуіңіз подарканы алып шығамыз деп та? Солай ғой, подарканы жігіт жолдас өзім джентльмен болам, барлығын төлейін деп айтты ма, или 50-ге 50 деді ма? 80-ге 20. 80-ге 100? Құдай өз 100% қой құдай. Не деп айтты? Жоқ, 50-ге 50 төлейміз деді ма, или барлығын өзім төлеймін деді ма? Көп жерде өз жүрді. Өз жүрді? Үндемей жүрдіңдер ма не сонда бір-бірлеріңізге қарап? Қыз жолдас айтады, бір апта болды танысқанымызға дейді. Көп жерде өз төлеймін деп айтты дейді. Рас па? Рас. 50-ге 50 ма подарка, или сен көптеу төледің ба? Әлі алынған жоқтық. Жоқ, 50-ге 50 ма, или? Өзім көп төлеймін ғой, аламыз ғой. Өзім төлеймін дейді. Бүгінгі тойға дым алған жоқсыңдар ма не сонда? Ондайға дайын емес біз. Ойбай, еще жігіт жолдас болдың дейді кәңгілей. Шапалақ соғайық!
бір жомарттылығыңды көрейік. Жомарттылығыңды. Бір аптадан бері сөйлесіпсіз, білмеймін немен сөйлескеніңізді айтып. Еще подаркында шешпегенсіңдер бүгінгі тойға. Еще ана үйлену тойға шешіп атқан шығарсыңдар, да? Қыз жолдасқа 10 000 теңге бересің. Қайда енді? Столда бар жүгіріп алып кел. Жиын тұра бер, құдай. Шабалақ соғай! Жүгір! Рахмет! Еще қыз жолдастың столынан алып... жоқ, барсет кекен алып қоятқан. Шабалақ соғай! Бір апта бойы дыммен сөйлеспейген. Бер енді 10 000 теңге. Шабалақ қайда? Рахмет. Қыз жолдасты да кәдімгідей. Мықты екенсіз. Жоқ, ертең подарок аламыз ғой. Содан минус қыласың ғой, маған керек емес деп айтып жоқ, оны ұстап алған кәдімгі. Шабалақ соғайық. Бәрекелді. Енді екеуіңіз жұп боласыз. Точно қызың бар ғой, да? Қызың мына кісі. Иә. Жігітің ба? Бүгінше, Ойбай, мынау. Иә дед, болды бітті шаруа. Шабалақ соғайық. Енді ортаға Мәкеңмен. Мәкең қайда Мәкең? Той иесі Мәке. Мәке. Қобал жу жүр ау деймін кәдімгідей. Жоқ, енді сіздерден сұрайын деп жатырмын ғой, кім шығарайын деп жатырмын деп. Мәке, келіңіз. Шабалақ соғайық Мәкеңе. Мәке, той құтты болсын, қуаныш ұзағынан болсын. Енді осында сіздің сөзіңізді жерге тастамайтын, сіз не айтсаңыз да соған көнетін бір 2 жігіттің атын айтыңызшы. Сосын қалтасында 10 000 теңгесі бар. 2 жігіт күшті қылып билейтін, ойшым айтқанда. Нұржақын бот шығар ойқында. Нұржақын бот келсін. Құдай тез сөйлейді екенсіз кәдімгі. Асып айтыңызшы. Кім дейсіз аты? Нұржақ болат келсін. Нұржан. Нұржайық, сосын Болат. Келіңіз. Шабалақ соғайық. Нұржайық Болат. Мәке, шығамыз, Мәке. Той бүгін. Рахмет. Мәке, шықпайын бейт ана екеуі. Не қылайын? Уволить етші берейін бе бүгінгі тойдан? Шықсын деп адыр. Шығамыз. Себебі бүгінгі той мін тағатын, сын тағатын той емес. Бүгін барлығымызға ортақ той. Құдай, енді мен емес, ана кісінің тойдың иесі айтып атқан оны. Құдай, жүріш, Құдай. Манадан бері... Жүр. Саған жігіт табылат шығар айтып өрім. Бәкең мен Нәкең шығат шығар қазір. Шабалақ соғайық. Келіңіз. Есіміңіз? Гүлшат. Кім боласыз? Жанардың подружкасы. Қыз жолдас еще. Шабалақ соғайық. Мама, рахмет. Сен әлі қыз сияқтысың ғой. Күйеу жолдаста бар ма? Кім? Нұржай. Күйеу жолдас. Шабалақ соғайық. Нәке. Шығамыз, Нәке. Третьи сутки в пути. Ша? Ветер, камни, дожди. Все вперед и вперед. Рота прет, наша прет. Третьи сутки в пути. Слышь, браток, не грусти. Нәке, келіңіз. Танымайтын адам без, танитын адам қыз жолдастың жанында жұп боласыз. Келіңіз. Жанында тұрыңыз болды. Танымай қалды ма? Танисыз ғой, Нәке? Қыз жолдас болған кісі. Сен өзі қыз жолдас болғанның неше жыл болғанын білмейсің ғой. 30 жыл болды дейді.
қыз жолдас болған мейман екен. Танисыз ғой да, Бейдажан, көріп жатсың ғой. Сосын ортаға тағы да сіздің достарыңыздан или ұжымдастарыңыздан Нұрбол Лаура. Мына Нұрболың программист па бірдеме ғой, очки бар. Кеттік, Нұрбол Лаура. Мынау, сіз шабалақ соғайық. Келіңіз. Алмастың балдызы ана қабар. Тағы да бір жып айтсаңыз, өзі ағайындарыңыздан, тумаластарыңыздан бір күшті билейтін танцор диско. Кім? Фируза бар дейді, өзі таңдап шығарады дейді ғой. Қайын сіңлім. Фируза қайда? Факе, кеттік. Қараны соқтап ал, өзіңді жақтап ал, сүйемін өзіңді жүрекке сақтап ал, болды. Ай болды. Қалалық сымбаттым, айналдым қымбаттым, сүйемін өзіңді жүректе ошақтың жанына. Фируза, Факунтай. Бір жігіт таңдап алып келіңіз. Күшті билейтін. Мынау кән көзбен атып атыр ғой. Факунтай кім? Біреу кеттім яққа. Құдағай түйсей тауып алшы қаяқта? Кім дейді? Мен танымаймын о кісілерді. Или алмас шығарып аламыз ба? Ойнап айтам. Құдалардан шығарайықшы да? Фируза, құдалардан бір тако күшті билейтін бар ма? Құдашамен күшті билейтін бір құда бар ма? Жас құда дейді. Эй, да! Шабалақ айда! Загадкой назову тебя шоколадкой. Ты играешь, шоколадка, чики-та, чики-чики-чики-та. Мной играешь, шоколадка, чики-та, чики-чики-чики-та. Но не знаешь, шоколадка, чики-та, чики-чики-чики-та. Аға, Бәкеңнің інісі екен. Ой, жоқ, ей, тұра бер. Өміріңізде бірінші рет құда болып атсыз ба? Иә. Сіз бақыттысыз негізі. Құда болып келіп, еще қыз алып кетесіз. Еще осы ауылдың қызымен билейсіз ба? Сондай бірдеме кәдімгідей. Шабалақ соғайық. Молодцы. Қайда? Жігіт жолдас болған кезінде де сондай ме да? Шықшы манадан бері. Кеншегің бар ма? Кеншегің бар ма? Қайс? Кеншегің. Сен қарама онда. Жүр. Жүр дей. Құдай. Атыраудан келген құда бала. Патологын қойып бесінде жердің. Қайда? Рахмет. Мен осы кісіге ризамын негізі. Тойдың басында алғашқы тілекте басқа әйелмен билемей, өзінің кеншегімен ең бірінші ортаға шыққан кісі. Аға рахмет. Жаңа кеншегіңіз айтты ма, бір емес екі сыйлық бердім сізге. Екеуі де графин. Жүрміз, қыз жолдаспен билейсің. Рахмет. Қыз жолдас билейсің дегенге де қазіргі қыз жолдас емес, 30 жыл бұрын болған қыз жолдаспен билейсің. Кеттік екеуміз. Шабалақ соғайық. Орысша түсіндірейін ба, или қазақша түсіндірейін ба? Қарама қарсы, лоб на лоб. Келесі бізде келіңізші. Атыраудан келген аға, және де қыз жолдас. Ей, шабалақ соғайық. Қарама қарсы.
Рахмет. Бақытты құда қыз алады, еще осы ауылдың қызымен билейді кәдімгідей. Кел ордаға. Келіңіз. Қасыңызда кісіні алып келіңшеш құдай кәдімгідей. Қарама қарсы, қатты жақындамаймыз. Аға, қатты жақындамаймыз. Бер қарай тұрайық. Сәл былай қарай. Ал екеуіңіз мына жерге адушы билейсіңдер. Домаласаңыз да болады осы. Ойынның шарты әр ұлттың тамаша әуені кетеді. Ортада билейсіңдер. Кім мықты билейді, ортада қалады. Кім осал билейді, фу деп шығап саламыз кәдімгідей. Қой құдай. Дайынбыз ба? Ойынның шарты түсінікті ғой. Мықты қылып билеу керек. Кім осал билесе, мына бұйым жұрттың фу деп шығарып саламыз. Кеттік! Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талса да, жолқынып бір билейік, шаң шығарып ортада. Шаршамай, аяқ қолың талса да, жолқынып бір билейік, шаң шығарып ортадай. Құда давай! Қуанайық бүгін тек көңілді мұң күйресін, жігітке күлімдеп, жігітке сөйлесін. Көңіліңді байқайын, әнді шырқап айтайын, бәрі тұрып билесін. Шаршама тек шаршама. Екеуіңізге не болды? Екеуің күле берейді екенсіңдер кәдімгідей бар ғой. Қандай әуен қойып берейін, айтшы. Мына ұйқысы қанық кісі ме, сондай бірдеме ғой кәдім күле береді. Қой деймін ғой. Не ғой, Жандос, Ержан кәдім күшті анандай музыка қойшы мына жастардың құрметіне. Мыналарды бір несінен, түрткеннен қыздырып жіберейік. Кеттік! Фахуш, били! Куда давай? О! Эй! Рахмет. Жалпы екеуіңіз жігіт жолдас, қыз жолдас білесіңдер ғой, да? Сізге ауыр тиіп жатыр ау деймін, мына жігіт. Бүгіннен бастап жігітім болатын болғаннан кейін. Рахмет сендерге, неғып тұрсыңдар, бара беріңдер. Не ғой, жігіт жолдас, қыз жолдасқа бердің ғой 10 000 теңге. Мынақтан кім бірінші орын алады, соң 10 000 теңге бересің дағы. Кет, келес тамашамен! He was big and strong, in his eyes a flaming glow. Most people look at him with terror and fear. To Moscow chicks, he was such a lovely Рахмет. Мә. Болды? Өзіңіз алыңыз. Білмеймін не алатын. Құда. Құдалдың батылдығына қошың білді. Қыз алып атырым ғой. Биге шықтым, өнерімді көрсеттім. Подарка алмай-ақ қояйын деп. Еще орын емес сыртқа шығып кетіп батыр кәдімгідей. Шабалақ соғайық. Молодцы кәдімгі, екеуіңіз. Екеуіңіз де молодцы. Кет, келес тамашамен. Шахтунов фиген ол күлді
көздер қиямет менің сүйген туым қызыл раушан гүлім әсем раушан жағымды менің шаулаған қызыл раушан уақытта сені бағар ем қызым болсаң өзіңе араймын бақым деп қараймын жағымды менің шаулаған қызыл раушан қанардай болған көз жазып жүзім балсам нәп-нәзік бұрылған болды, ой, молодцы. Аға, сізге ризамын. Кәдімгідей бар ғой. Күшті билеп жатсыз. Мына қыз айналса, сен де айналып жатсың ғой, кәдімгідей. Басың айналып кетпесінші кәдімгі. Ал ендеше ең соңғы тамаша әуен билейсіңдер, сосын өздеріңіздің билеген қыздарыңызды менің қасыма көтеріп алып келесіңдер. Көтеріп алып келесіңдер. Жігіттер көтеріп алып келеді. Ойнап айтам. Ең соңғы би. Мынау кәдімгі дайындалып жатыр. Кеттік! I'm gonna tell on Mary about the John. He's chasing the blues, but he has a lot of fun, oh baby. Yeah, baby. Oh, baby. Having me some fun tonight. Yeah. Well, Long Tall Sally has a lot in the ball, but nobody cares if she's a long tall, oh baby. Yeah, baby. Oh, baby. Having me some fun tonight. Yeah. Well, I saw Uncle John with a Long Tall Sally. He saw Mary coming and he give me out of you, baby. Hey, baby. Oh, baby. Барлығының өзін көрсету керек та, қалай билеудің. Келіңдер төртеуіңіз. Келіңіздер. Шапалақ құрметтеріңіз болса. Рахмет. Ал ендеше жігіттер, бір сыйлықтан алыңыздар. О, аға. Жоқ, сенің еңбегің бар негізі. Шапалақ соғайық, қыз жолдас. Той иелеріне болған. Еңбегіңіз бар. Мә тағы да. Аға, қалаған, елі кеншеңізден сұрақ білейін бә? Еғо, жеңеше, ана ұйқым, ағамның ұйқысы тыныш қода, жақсы қода? Жақсы ба? Соны Атыраудан келіп атсыз ғой. Маңғыстау соның ішінде Жаңаөзен қаласының тойы мына жастықсыз өтпейді. Рахмет. Не аласыз? Мен қайдан білейін не бар екен? Менен сұрақ қояды ғой. Сен де үлкенін алғың келіп тұр ғой. Не ғой? Мына қыз білет негізі. Ана ЖК-ның да сатылатын үйлері бар ғой. Бірінші, екінші, үшінші этажға қарай астыңғы қабаттары қымбаттау болады да, үстіңгі жағы арзандау болады ғой. Но біледі екен кәдімгідей. Шапалақ соғайық. Бәрекелді. Не ғой? Жігіттер жағы отыра беріңдер, екі қыз қалыңызшы. Екіңіз қал. Я. Мына. Мен ұстай тұрайын. Мен ұстам. Не қоя тұрайық? Не ғой? Тұрмыс құрғансыз ғой, да? Тұрмыс құрғансыз ғой. 3 балам бар. Ата енемен бірге тұрасыз ба? Сізде ата енемен тұрасыз ғой. Шапалақ соғай! 20 жыл, 21 жыл, 15 жыл. Ата енемен тұрасыз. Солай ғой. Тағы да бір ата енесімен тұратын кісілер бар ма? Ата енесімен тұратын. Картошкін жарайық. Ата енесімен тұратын. Келіңіз. Тағы да бір кісі шықсын ата енесімен тұратын. Келіңіз.
Шапалақ соғайық. Бәрекелді. Енді қош келдіңіздер. Жаңа сіздікі 21 жыл, сіздікі 15 жыл. Мына кісілер сразу айтып тастады отасқандарына, ана атам мынандай кісі, енем мынандай кісі деген әңгіме жоқ. Я, не? Неше жыл болды? 17. 17. Төмен қарай түс. Не қарай? Сразу ма? Неше жыл болды? 10 жыл. 10 жыл. Шапалақ соғайық. Ата енемен тұратын кісілер. Енді сіздерге сұрақ. Бірінші жастан бастайын ба, үлкеннен бастайын ба? Үлкеннен бастайын, да? Не ғой? Таңертең нешеде тұрасың? Енді мен қазір стажноймын ғой. 7:30-да. Точно айт, 7 ме или 7:30 ма? 7-те. 7-де. Содан кейін не істейсің? Шайын берем, жұмысқа кетем. Кімнің шайын бересің, құдай айт, шайш? Енемнің да. Шапалақ соғайық. Нормально. Ата енеңізбен бірге тұрасыз ғой. Нешеде тұрасың? 6-15-те тұрам. Так, қайнапам, қайынсіңлім, өзімнің бала шағам, күйеуімнің шайын берем. Атам, ол чуть попозже ішеді. Өзіңіз жұмыс жасайсыз ба? Үйде? Үйде емес жұмыс жасайсыз. Үйде? Мектепте жұмыс жасаймын, больше 20 лет уже. Мама, кәңбірей. Бәсе микрофонға жауысу жаман еді, кәңбірей. Шапалақ соғайық. Ал, нешеде тұрасың, көке? Мен 5-те тұрам. Ата енемнің шайын берем деп айтпай қойын, бірақ дайындап кетем. 6-да жұмыста отыруым керек. Екеуің не ағып тұрсыңдар? Мен атама беретін едім, шайды, он сейчас на пенсии, поэтому до этого, когда он работал, я тұратын едім, шайын беретін едім. Енді кешіресіз, арасында орысша кетіп қалатыр, издержки профессии. Рахмет, орыс тіл пәннің мұғалімісіз ба? Орыс мектебінде қандай пәннің мұғалімісіз? Начальные классы. Бастауыш класс. Жаман жының біледі. Ойнамайда. Нешеде тұрасыз? 7 и... Сен ойланып қалдың ғой кәңгі? 2 уақытта тұрам. Жоқ, жұмыс күндері... 7. Ал 6-7 күн өзім білем деші. 6-7 күн 10-да. Шапалақ соғайық. Нормально. Сен 2 подарок алдың ғой, біреу той иесінің атынан, біреу менің атынан. Да? Бастауыш класстың мұғалімі ме, сондай. Мұнау әлі дәметіп тұр кәңгі. Қасына тұра қойып едім кәңгі. Қайсын аласыз? Мұнау кәңгі тоймайды кен кәңгі. Шапалақ соғайық. Не ғой? Жәке, жұмыстасыңыз ғой да, мұна кісі? Қай мекеме? Мұна спецназ. Сондай ма? Құдай. Анақта ақыл өтір екен ғой, ақыл шығасың сен қазір. Діңкемді құртып еді кезінде бар ғой кәңгіде. Ақыл ма? Анау ма? Қоя қой, құдай. Құтты болсын, сыйлықтарыңыз. Не ақып тұрсыңдар, шуат шетін адам құсап, барыңдар енді орындарыңа. Шапалақ соғайық! Енді ортаға өзінің еншісін алып кеткен 2 келін керек. Өзінің еншісін алып, ата енесінің қолынан батасын алып кеткен 2 келін керек. Бар ма? 2 келін. Еншісін алып, батасын алып. Бар ма? Құдай, шықтың ғой мана. Бар ма? Қайда енді? Шығайық ортаға. Ата енесінің еншісін алып шыққан. Ассаламуалейкум. Жеңеше, жүр. Құдай кәңгірей.
шыққанша кетейікші деп жүрген адамдар еді кәдімгідей. Бар ма? О! Шапалақ соғар! Рахмет. Атай енесінің еншісін алып кеткен. Бір кісі бар ма? Атай енесінің еншісін алып бөлек шыққан. Бар ма? Бар ма? Құдай кәдімгідей. Әке, бір сыйлық беріңізші. Негізі мына неше жыл болды отасқаныңызға? 26 жыл. Енші алып шыққаныңызға неше жыл болды? 3 күн шай құйдым, келін болып түскен. Содан кейін шығар. Ошым 23 жыл ма? Көрдіңдер ғой да? Еншісін алып бөлек кеткен кісілердің кішкене миниатюрный оламаған сондай бірдеме. Кигенін киет, баратын жеріне барат. Баяд ата енемен тұрған кезде солардың алып келген затын киетті, соның ығына көніп жүретін еді кәдімгідей. Шапалақ соғайық. Мынау сізге. Болды. Шапалақ құрметтеріңіз болса. Рахмет. Ал ендеше кеш қонақтары тағы да бір тамаша тілектің тізіміне бет бұрайық. Бүгінгі ұлан асыр қуаныш той жасап жатқан Шоңай ауылының бір топ. Апай жезе, аға жеңге, іні келін қыз күйеу, және де мен үшін мәртебесі биік, шоқтығы жоғары, жиен бүлілер. Келіңіздер ортаға. Апай жезе, аға жеңге, іні келін қыз күйеу, жиен бүлілер. Чай! Енді осында той иелерінің ұсынысы бойынша бүгін кешімізге сәл кешеңден келген. Ғалеке, ата енеңмен, ата-анаңызбен бірге тұрасыз келіңіздер ортаға. Шапалақ соғайық. Келіңіздер. Ал ендеше, тумаластар, ассалаумағалейкум, қош келдіңіздер, той қыласын. Үлкендеріміз сөйлеп, жастарымыз қосылса, нұр үстіне нұр болады. Себебі той өзіміздікі, жүрек өзіміздікі, кеш өзіміздікі. Ал ендеше, үлкендер, қысқа нұсқа, кім бастайды? Ал, ассаламағалейкум, ардақты ағайын, құрметті қонақтар. Бүгін енді Айдананың ұзату тойына баршамызда қош келіп жатырық. Енді мына Шоңай ауылында қуаныш, ата жолымен, қазақта айтады, дау мұраты біту, жол мұраты жету, қыз мұраты кету дейді. Бүгін міне сол асыл мұраттарына жетіп жатыр. Айдана қарындасымызға жолы болсын дейміз, қадамына гүл өтсін дейміз. Енді адамның бір қызығы бала деген дейді. Өсіріп, мәпелеп, осындай бой жеткізіп, инабатты қылып тәрбиелеген ата-анаға қызды бір ауылға беру оңай емес. Қаншама оңай емес болса да, бірақ қыздың жолы солай. Қыздың жолы солай, барған жеріне тастай батып, судай сіңсін дегім келеді. Үбірлі болсын, шүбірлі болсын, бақытты болсын дегім келеді. Бүгінгі Айдана мен мына күйеу баланың тұрған төрінде бақытты болыңдар, өмірлерің мәнді болсын, сәнді болсын дегім келеді. Екі ауылдың арасына салынған алтын көпірі құтты болсын. Құнанорыс ауылына барып атқан келіндеріңіздің қадамы күл өсін. Үлгілі отбасы болыңдар, екі жаққа бірдей болыңдар, әр уақытта ата-аналарыңызды қуантып жүре беріңдер дегім келеді. Енді мен өзім таныстырып өтейін. Атым Ғалым болады. Мен Әлмұраттың бір жағынан інісі боламын, бір жағынан құдасы боламын. Жаңа Айдананың жездесі боламын. Сол себепті той құтты болсын, жастар бақытты болсын дегім келеді. Ассалаумағалейкум, тойшы қауым. Бүгінгі Мұрат жанар, балдарыңыз бақытты болсын.
сол енді маған елге бәріне қосыламыз енді. Хорошо. Ассалаумағалейкум, тойшы қауым. Бүгін міне көкенің, жеңешеміздің, Алмұраттың келін үйінде үлкен қуаныш, той. Мына Айдана балдызымыз теңін тауып, мына тұрмыс құрып атыр. Ал Мұрат келін, балаңыздың жолы болсын, құтты болсын, орамалы. Қуаныштарың ұзағынан болсын, бақытты болсын балдар. Алмас, Айдана, келін тойларыңыз құтты болсын, денсаулық мықты болсын, бақытты болыңдар, ұзағынан болсын қуаныштар. Ал мен енді Алмастың бажасымын, атым Абен, руым балықшымын, осы Шәкеңнің күйеу баласымын. Таныстырып атқаным ғой, ертең танымай тұрмасын. Ал, Алмас, құтты болсын, тойларың құтты болсын. Көке, апа, бүгінгі Айдананың ұзату тойына қош келдік. Балалар бақытты болсын, көкем де жақсы болып, әйтеу қатарымызда жүре берсін. Мұрат, Жанар, міне бүгін Айданамыз ұзатып жатсың. Бақытты болсын балалар. Екеуі қол ұстасып, сіздерге әйтеуір жаманат келтірмей, өздеріңдей жақсы болып жүре берсін. Енді ауылымызда, мен осы Шоңай ауылының апымнан кейінгі үлкен қызбын. Сондықтан да тілекшімін. Тумаластарым Құдайға шүкір жақсы, ұя бұзған жоқ бәрі. Барлығы да әйтеуір өздерінің семьяларын құрып, жақсы өмір сүріп жатыр. Айдана жан, саған да сондай тілек тілеймін. Енді күйеу жігіттің нағашысы кім деп сұрайды? Нағашысы кім екен деп сұрайды. Сонда енді Андрей ағайдың жиені екен, қаламызға белгілі, ұлағатты ұстаздың жиені, жарқында менің өзім әріптесім. Жалпы айтқанда мұғалімдердің отбасынан екен, сондықтан өзім ар жақтарын бәрінде әріптес болғасын танимын. Ал оңынан болсын Айдана. Жақсы жерге, өзіміз сияқты кәдімгі көпшілік жерге барып жатыр екенсің. Ұзағынан болсын, бармақтай бағың болсын. Тек тілекшімін. Осы апаларының, ағаларынан көрген жақсылықты онан сайын барған жеріңді жалғастырып, әдемі болып екеуін қол ұстасып жүре беріңдер. Бақытты болыңдар. Ассаламуалейкум. Мына Құдай қосып, қосақтастырып атқан мына баламызбен күйеуламыз бақытты болсын ал. Мынау сіздерге інім Мұрат, келінім Жанар, ал мына балдарымыз қосағымен қосарғасын, аман болсын, дені сау болсын деп айтам. Мына келіп атқан құдалар құнанар саулы, қадамдарыңыз құтты болсын ал. Ішінде танитын анамдарымыз бар, бәріңізде білетін, араласып жүрген көрші қолаң адамдарымыз. Мен өзім жеке танимын. Әбекең деген ағамыз бар, ана інілері бар, бәрінде танитын. Құдайға тәуба. Енді ойлаймын, баламыз бақытты болады деп қосағымен қоса барсын ал. Ешкімге ешқандай арыз әңгіме айтпайды деген сияқты да. Ал мына отырған жан-жағымдағы тумаластарым, баршаларым, жақсыларым, аман болыңдар ал. Дендерің сау болсын. Бәріңізге де ризамыз. Барымды бар деймін deyip, жоғымды жоқ дейді ғой. Бәрінде кешірімді болып, пенде болғасын. Пенде деген қателіксіз жүрмейді. Алла тағала бәріңізге, Құдай тағала ұзақ өмір берсін. Балдарымыз бақытты болсын, ұзақ өмір сүрсін. Осындай тойларда келсек, ал Құнанар саулы сіздерге бір мәртебе өсіп өнің Құдай сақтасын. Тіл көздеріңіз аман болыңыз.
алдында да бәрімізде құда-құдалымдарымыз. Ал бәріңізге бақыт тілеймін, аман болың, дендерің сау болсын, ал бірдей болып, бірге жүріп деген сияқты аман болайық. Ассаламағалейкум, тойшы қауым. Ал көке, апа, Әлмұрат келін. Ал той қыласын. Айдананың қызымыздың жолы болсын. Бармақтай бағы болсын. Ал тойшы қауым барлықтарына осындай той тілейміз. Мана айтқан тілектері қосыламыз ал барлығы. Ассаламағалейкум, тойшы қауым. Ал көке, жеңше, қыздардың жолдары болсын. Мұрат, Жанар, қыздардың жолдары болсын. Қызымыз бақытты болсын. Құдаларымыз қадамдары құтты болсын. Жақсал Шоңай ауылы, Мұрат Жезде, Жанар апа. Жасап жатқан тойларыңыз оң болсын. Айдана сіңлім, күйеу бала бақытты болыңдар. Жұптарың жазылмасын. Келіп жатқан жаңа құдалар, қадамдарыңыз құтты болсын. Тойларыңыз тойға ұлассын. Мына құрметті қонақтар, біз таныстырып өтейін. Жаңа сөйлеп жатқан мына Әлбек деген інім, мен деген осы көкенің, Жарылғап деген кісінің әкесінің, ағасының баласымын. Одан менің алдымда сөйлеген апам туған. Бәрімізде тілегіміз бір. Мына Әлбек деген немере ініміз, ар жағамыз түбі түркі дейді ғой, төлеген балдар. Сөйлейтіндерге ұқсат. Қалғандарымыз қосыламыз ғой. Жандарымыз ол. Беттеріңден сүйіп алайын ба? Тамаша тілек айтқан тумаластар айтқан тілектерін қабыл, мұраттарыңыз асыл. Мына жігіттің өзінің түріне қарасаң бір тілек сияқты ғой кәдімгідей. Айтқан тілектерін қабыл болсын, мұраттарыңыз асыл болсын. Барлығымыздың да тумаластығымыздың, сыйластығының мәртебесі әр уақытта биік тұрсын. Түсінетіндер шапалақ соғады, негізі бар ғой. Той иесін бір керемет шақырайық, күшті болып суретке түсейік. Ас. Түрлі түсті тағдырымды таңдадым, сені жақсы көріп қалдым махаббат. Ғашықтардың мерекесін тойладым, ғашық болып қалғанымды ойладым. Мен осылай жүрегіммен ойладым, сені жақсы көріп қалдым махаббат. Ақылымнан адастырған кім деймін, жүрегімді жылатпасаң гүлмеймін. Рахмет. Тумаластар және де той қонақтары бір жақсы жаңалығым бар. Үлкен астайым болды. Білем, құдай кәдімгідей. Келіңіздер, сыйлы орындарымызға жайғасайық. Үлкен асымыз дайын болды деп жатқан хабарламамыз бар. Ал неше той қонақтары қасиетті киелі Маңғыстау, соның ішінде Жаңаөзен қаласы. Алталашқа тамаша қызметін көрсетіп жатқан Хансарай мейрамханасының сіздерге дайындаған екінші үлкен асы дайын болды. Той қонақтары қабыл алыңыздар. Классическая роскошь в интерьере. Изысканные блюда для гурманов. Качественные технические решения. Высокие стандарты сервиса. Все это Зал торжеств Хансарай. Зал торжеств Хансарай. Зал торжеств Хансарай.
Бәрекелді. Ал ендеше той қонақтары алдарыңызға екінші үлкен асымыз келіп жетті. Тәбеттеріңіздер салып отырыңыздар. Енді бүгінгі қуаныш тойымыздың төрінде орын алған. Жігіт жолдас, жақсы ғой да көңіл күйіңіз? Что-то 10 000 теңге бердім де настроением түсіп кеткен сияқты ғой. Ал ендеше Айдана қарындасымның сіздерге дайындаған кереметтей Love Story. Жарықты сәл баяулатайық. Барлығымыздың көзіміз көгілдір экранда болсын. Шапала құрметтеріңіз болса. Құдай, тұрмысқа шығып кеткен қыздар аңсап атқан шығар дейді. Ал ендеше кеш қонақтары, енді бүгінгі Ланасыр қуаныш той жасап жатқан Шоңай әулетінің ұлы тойына арнайы шақыртумен келіп жатқан бұл жігіттің биографиясын айтпай-ақ қояйын. Әрине айтқанда, ең біріншіден өнердегі, өмірдегі досым, ақылшым, сырласым, құрдасым, ең біріншіден маған күнделікті дұға жасап тұратын Мақсат Шегем. Ұлдарыңызға құрмет, қошемет болса. Мақсат Шегем. Ассалаумағалейкум баршаңызға. Тойларыңыз тойласын, жастар бақытты болсын. Жасырмадың өмірім баға
тамаша әнді жолдаған Мақсат Шегем. Ұлдарыңызға кеш қонақтары шапалақ құрметтеріңіз болса. Ал ендеше той қонақтары. Ауаға. Атыраудың әдеті осындай еді ғой. Құрметті қонақтар, біздер өлең айтып отырғанда меш айтпаймыз. Бауырым, өнеріңіз үстем болсын. Көп рахмет. Неғо, біздерге жоқ ма не деп? Ойнап айтам. Ал ендеше той қонақтары тағы да бір тамаша тілектің тізгініне бет бұрайық. Бүгінгі сіздер мен біздердің басымызды біріктіріп, ұлан асыр қуаныш той жасап жатқан той иесі Әлмұрат ағам мен Жанардай жеңгемнің құрдастары, достары, класстастары, группаластары, палчандары, және де осы жердегі барлық барша ұжымдастар, коллектив, келіңіздер ортаға. Ақыл, билет, пенсионер. Құрдастар, достар, ұжымдастар. Ей, қызылдас! Болды. Неғо, клик бермей, сразу билет жіберейін ба? Келіңіздер. Ал ендеше, папа маманың достары, және де барлық ұжымдастар, ассалаумағалейкум, қош келдіңіздер. Енді мына бұйым жұрт біздерге неге шапалақ соқпат деп ренжімеңіздер. Марқұм әкем айтып еді, айналайын балам, ең бірінші өзіңді сыйла, өзіңді құрметте деп. Өзімізді сыйлап, өзімізді құрметтейтін болсақ, алғашында өзімізге той құтты болсын деп бір шапалақ соғып алайық. Енді Мәкең мен Жәкеңнің құрдастарынан бастайық. Каждый ұжымдастардан 3 адамнан сөйлесін, сосын ақша жинаған адам сөйлесін. Қыздарға бер. Тыныш отырайық дейді. Сендер теңдексіңдер ма не? Үлкен ағаларымызға жол берек, ұят болар. Ассалаумағалейкум, той қонақтары. Кеш жарық. Бүгін мына үлкен аппақ мейрамханада банкет зал дейміз ба, ресторан дейміз ба. Мұрат пен келіннің бір баласы, 2 бала болып жатыр. Кішкентай өмірлік серігін тауып, бой жетіп, үлкен азамат болып жатыр. Құтты болсын, оң болсын. Енді біз деген Мұрат деген армиядан келгенде жап-жас жігіт болып келді. Біздің мекемеге келді. Жайлап мамам болды, одан кейін өсті. Келінді қасына жолдас қылды, өмірлік серік қылды. Қазіргі таңда бұл жігіт транспорт мекемесіне ауысып кетті. Енді не айтамыз, тойлар құтты болсын. Алла тағала тек деніңе саулық берсін, отбасыңа амандық берсін. Осы мына бала келіндеріңнің, қыздарының қызығын көріп тек аман есен жарқырап жүре беріңдер. Немере сүйіп атсың, шөбере сүй. Алла тағала соның қолынан тек су ішуге нәсіп етсін. Аман жүріңдер ал. Қыздарының жолы болсын, Алла тағала тек бармақтай бақ берсін. Құтты болсын тойларың.
Ал Шоңай ауылы, Беріш ауылы, тойларыңыз құтты болсын. Не дейін келеді? Мына спецнаптың атынан сөйлеп отырмыз ғой біз. Ұжымдастар болып. Не қылды мен, Жанар? Қызың жолың болсын, маңдайлы болсын, барған жері тек бақытты болсын. Не қылды мен? Жаңадан келген құдаларымыз, Құнанорыс ауылы, өзім төркінім, өзім Құнанорыстың қызымын. Құтты болсын қадамы. Не қылды мен? Тойларын құтты болсын, дендер сау болсын, қуаныш күндері көп болсын. Балдар тек бақытты болсын. Ал тойшы қауым, тойларың құтты болсын. Әлмұрат, Жанар, Расул келін бүгінгі Айдананың ұзату тойы құтты болсын, оң болсын. Енді біз Жанардың ұжымдастарымыз. Жанар енді бізге өте бір мейірімді, ақылды, өте күшті адам енді. Сөз жоқ Жанарға айтатын. Осы Жанардың тәрбиелеп, мына Айдананы шығарып атсын ғой білем, Ақжол. Өте барған жеріне өте сыйлы, жақсы келін болады деп ойлаймын. Иә. Со барған жеріне тастай батып судай сіңсін. Құнанорыс ауылы төрден орын алған. Келіндеріңіз құтты болсын. Иә, Ғалия, Олжас жеменелер, жен келіндерің құтты болсын. Ал Айдана жаным, бүгін Ақжол маңдайың болсын. Бақытты бол. Иә. Құнанорыс ауылының ең бір үлгілі, тәртіпті әдемі келіндерінің бірі бол. Енді Құнанорыстарды айта берсек, өте керемет ауыл. Сол Құнанорыс ауылынан келін алып отырмын міне. Өте күшті. Майша апамыз міне Құнанорыстың қызы. Өте жақсы жер. Жанар жаным, тойың құтты болсын. Қызың маңдайы болсын. Біз тек тілекшіміз. Ұжымдастардың атынан тек шын жүректен жақсы ақ тілектерімізді айтуға келдік бүгін. Қуаныштарың көп болсын, тойларың көп болсын. Тек ұжымдастарын тойлаған тек тойлар бола берсін. Мен қосылам тек Жанар, құтты болсын. Ассалаумағалейкум, Шоңай ауылы. Мына жасап отырған тойларың той қыласын. Мына балдарың бақытты болсын. Жыламасын. Барған жеріне тастай бат судай сіңсін. Жақсы келін атансын, жақсы қыз болсын. Екі жаққа бірдей. Ал Жанар, Мұрат, сіздерге енді не айтам, немерелі болып атсыңдар, қыздарыңыз ұзатып атсыңдар, бала үйлендіріп атсыңдар. Тек жапырақтарың жайлап өссін, 1000 жылдық құда, 100 жылдық күйеу болсын. Тек аманшылықта осы тойларын той қыласын. Ал жақсы, құрметті мына Шоңай ауылы, тойларыңыз оңынан болсын. Жанар, Мұрат, сіздерге де мына балдарыңыздың жолы болсын. Мына құдаларыңыздың қадамы құтты болсын. Балдар бақытты болсын. Тек ғұмырлы болсын дейміз, өмірлі шөбірлі болып көбейе берің. Сол үшін. Шоңай ауылы, бүгінгі жасап жатқан мерекелеріңіз, тойларыңыз оң болсын, құтты болсын. Айдана қызыңыздың жолы болсын, бармақтай бағы болсын. Мұрат, Жанар, аялы алақаныңыздан Айдана қызымызды міне өзінің ұясынан құтты орнына ұшырғалы, қондырғалы жатырсыңдар. Қыздарыңыздың жолы болсын, бағы болсын, қосағы мен қосағары бақытты ғұмыр сүрсін. Әрбір ата-ананың Алладан сұрайтын жалғыз тілегі ғой, балам бақытты болса екен, басына ерекше бақ қонса екен деп тілейді. Сол ойлаған тілектерің орындала берсін. Неше жылдан бері доспыз, үйленбей отау құрмай тұрып, сол достығымыз жарасып, аузымыз бір болып, осындай көрінген ұл қызымызды бірге қызықтай берейік. Тойларың тек тойға жалғаса берсін, біз тек тілекшіміз. Айдана жаным, жолың болсын. Тек бақытты бол, барған жеріңде күліп ойнап,
тастай батып судай сіңуіңе біз тілекшіміз. Біз сені жақсы көреміз. Ал жақсы кеш жарық тойшы қауым. Шоңай ауылы. Бүгінгі қыздарыңыздың жолы болсын, бағы болсын деймін. Соның ішінде Мұрат, Жанар. Бүгінгі енді өте қиын, конечно, өзі бір жалғыз қыз. Жапырағыңыз жайылып жатыр ғой, дегенмен қыздың аты қыз ғой. Маңдайы болсын деймін қызыңыздың. Бағы болсын, барған жерінде тастай батып, судай сіңсін. Бар жақсылық тілеймін. Айдана, жаным, менің қызымнан бір жас кіші еді, екеуі бірге өсіп еді. Бағың болсын бармақтай. Барған жеріңде тек бар жақсылық, ата енеңді қадірлеп, жолдасыңды тастай батып судайсың дейді ғой, жолдасыңды қадірлеп тұтсаң, сол біздің әйел адамға, соның ішінде адайдың қыздарына жарасқан сол ғой. Маңдайың болсын. Енді біз Жанардың достарымыз, 30 жылғы подружкілеріміз, қыз жолдасымыз бар. Бірге оқыдық, бірге тоқыдық. Ащы күндер, тәтті күндер, тұщы күндер бәрі бірге өтті. Мұрат пен Жанарға енді, Мұратқа вообще сөз жоқ, молодец жігіт. Тек той болсын ауылыңызда. Расул баламыздың да жапырағы жайылсын, артынан ерген інісінің де жапырағы жайылсын. Сол той мерекелерде біз куә болып жүре берейік. Тек жақсылық болсын, той болсын. Барлығыңызға осындай той тіледім. Айқай шығар. Жоқ, мана билеп берді ол. Бейтекші. Құрметті қонақтар, мынандай бір нейді, құрметті құдалар. Мына төрден алған орындарыңыз құтты болсын. Құнан орыс ауыл деп отырып қой. Қасыңызда ана тақия киіп отырған, жасыл тақия киіп отырған бір азамат кісі отыр. Байқап отырған жан, мәке, осы кісіге бір қошемет көрсетіп, қол соғып жіберейікші, Бұл үлкен кісін деген 8 жылдай бір жұмыстас болдық. Бүгін міне тойда көріп өт, сосын деген кішкене болса да бір не көрсеткен дегім ғой. Құтты болсын, оң болсын тойларың. Ал сөздің басы бисмилля-сіз қылма. Ассалаумағалейкум, аса қадірлі, құрметті Шоңай ауылы. Ұзатылып отқан қыздарың оңынан болсын, барған жеріне бақытты қылсын тек. Ал мәке, жәке, оң болсын дейм тек. Ал Айдана шырағым, ері разы болған, ер азамат ол жәннеттік дейді. Сол үшін еріңді сыйла, барған жеріңді сыйла. Осы Шоңай ауылын бақытты қылам деп бар. Ата ананың үмітін ақта деп саған ағалық ақылымды айтып отқаным. Оңынан болсын тек. Маңғыстаудың төрінде ойып тұрып орын алған Жаманадай Нұрымның айтқан бір сөзі бар. Таудан құлаған егіз арына қосылды дейді. Аяғы теңіз болғай дейді. Бауда ойнаған екі құлынымыз бір ноқтаға бас сұқты, аяғы 8 болғай дейді. Иншалла аяғы 8 болып, Шоңай ауылының ең үлкен әулетіне айналсын. Соны тілеймін. Жаңа көріп отырмын, көбі Ақта қыз келіншектер, құнаны орыс екен кешірерсіз. Құнаны орыс алған. Көріп атым қыз келіншектер, апаларым көп екен. Сол үшін махаббаттың символы Мұқағали Мақатаевтың әйелдер деген поэзиясын оқып берсін. Әйелдерді еркектерден көп дейді. Ойбай, ойбай, бола берсін көп мейлі. Әйел деген әдемі ғой, әдемі. Әдемілік жігіттерге көптік етпейді. Оң болсын, 2 жас бақытты болсын, шаңырақтары биік, керегелері кең болсын. Қыздар туралы айттың ғой, еркектер туралы бірдеме айтпадың. Мынау бауырымыз сізге тойдан тобықтай біз қанша рахмет тамады болсақ та сен құсап таппақтап тілек айта алмайды екенбіз. Біздің той иесінің атынан мә.
Құрметті Шоңай ауылы, тойларыңыз құтты болсын. Аялап өсірген қыздарыңызды алақаныңыздан ұшырайын деп отырсыз. Жолы болсын, бағы жансын. Қыздың мұраты кету дегенде, Құнаны Орыс ауылына тастай батып судай сіңсін. Құтты келін атансын, той-тойға аласын. Тек бір жақсы көретін әннің 4 жолын айтып бере қояйын. Шаңырағыңның берекесін сақтай біл, ата-анаңның ақ сүтінде ақтай біл. Адаспаңдар жолдарыңнан онсыздау, қаншама жан өз бақытын таппай жүр. Қаншама жан өз бақытын таппай жүр. Айдана қыздың, күйеу баланың болашақтары жарқын деп ойлаймын. Бәріміз де тілекшіміз. Спасибо. Енді осында Мәкеңнің полчаны бар дейді, Служагы, да? Служагы. Сізден бір тамаша тілек болсын. Сәке? Ал жақсал, тойшы қауым, той құтты болсын. Әлеке, Жанар, балдарыңыздың жолы болсын. Жаңа айтқандай, тастай батып, судай сіңсін. Бақытты болсын. Бәрекелді, тамаша тілек айтқан құрдастар, достар. Айдан айға, жылдан жылға араларыңыз алшақтамай, айдан айға, жылдан жылға көбейе беруіңізге шын жүректен тілектеспін. Ұжымдастарға айтатын болсам, тапқандарыңыз, сосын қазақтал жалпақ тіл бар, таянғандарыңыз деген. Осындай қуанышты тойға бұйырсын. Түсінетіндер шапалақ соғат негізі. Көтерейік қане достар, махаббат үшін. Өсірген нәсі күмітте қайда жалғансын. Көтерейік қане достар, махаббат үшін. Осы күнге жет алмаған жан достар үшін. Рахмет. Қыз жолда суретке түсіп алшы бірінші. Суретке түсіп алайық. Күшті қылып суретке түсейік. Сіздерді арнайы шақырайын. Жоқ, тігінен тұрымен етті емес, қиғашынан тұрыңдар бұлай. Қиғашынан тұрыңдар, сосын кішкене аяқты алға қарай созыңдар бұлай. Бойды ұзын қылып көрсетеді дейме бір демейді. Инстаграмдан жаттап алдық қоғанда. Ақылмен шығып қояды. Бір, екі, үш. Тағы да бір, екі, үш. Бәрекелді, тамаша тілек айтқан құрдастар, достар, ұжымдастар, билейсіңдер ба? Кеттік, сіздердің құрметіңізге мен бір тамаша әнді орындап берейін. Сендер билеп берсеңдер болғаны. Кәнекей кеттік, ортаға барлығымыз биге. Это кара, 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 кум. Чай! Это кара, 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 кум. Это кара, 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 кум. Это кара, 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 кум. А ну-ка, поехали! 100 дней в пути был караван, а впереди опять бархан. Еще бархан, куда ни глянь, везде песок. Дул ветер злой, что было сил, палящий зной с ума сводил. И каждый жил мечтой одной, воды глоток. Но Бог был глуп, а ветер дул, и было всух, как саксаул. И лишь во сне, звеня как смех, текла вода. Куда сбежать, куда свернуть, палящий жар извечных путь. Так вечно шло, так быть должно, всегда, всегда. Это
теплее за стекло, но злые морозы. Вхожу в эти двери, словно сад июльских цветов. Я их так хочу согреть тепло, но белые розы у всех на глазах я целовать и гладить готов. Я их так хочу согреть тепло, но белые розы у всех на глазах я целовать и гладить готов. А ну-ка вместе! Белые розы, беззащитны шипы. Что с ними сделал снег и морозы, лед витрин голубых? Люди украсят вам свой праздник лишь на несколько дней и оставляет вас умирать на белом холодном окне. Соколовый день рождения, и сегодня 30 лет. Я несу подарок, поздравления и красивый розовый букет. Помнишь день рождения в 5 классе, и тебе 12 лет? Вот тогда зависел всем ребятам я принес свой розовый букет. Розовые розы, сетки Соколовой, сетки Соколовой, одноклассницы моей. Розовые розы, я дарю ее снова. Память наших школьных дней. Январских снегах замерзают рассветы на белых дорогах, колдует пурга. И видится мне раскаленное лето и рыжие солнца на желтых строгах. Я вспоминаю, тебя вспоминаю, да радость шальная зашла, как заря, летящей походкой ты вышла из моя и скрылась из глаз. Или не января, летящей походкой ты вышла из моя и скрылась из глаз. Или не января. Билейсіңдер ма? Отырайықшы. Өздері топырлап билеп жатыр. Бір тойды басқарған асабасың ғой. Қасымызға келіп билеуде жоқ, құдай. Суретке түссе өздері түсіп жатыр кәдімгідей. Келіңіздер той қонақтары. Сыйлы орындарымызға жайғасайық. Құдағайлар кетіп жатсыңдар ма не? Барған жеріңеріңе сәлем айтыңдар дейм ба? Келіңіздер той қонақтары. Сыйлы орындарымызға жайғасайық. Ал ендеше той қонақтары, қазақта жақсы сөз бар. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіне дейді. Бүгінгі тамаша Алталаштың аузы біріктіріп ұлан асыр қуаныш той сап жатқан Шоңай ауылы болып жатса, әрине осы әулетті сыйлап келіп жатқан той қонақтары әрине өздеріңізсіңіздер. Олай болатын болса, сіздердің алтын қошеметтеріңізбен бүгінгі қуаныш дастархан жайып, сіздермен біздердің батал тілегіміз алайын деп құшақ жайған кең дастарханның куәгер қылып жатқан бүгінгі той иелері
Жанылғаптай әкеммен, Жұмагүлдей, анамды жанұясымен, тұмаластарымен, және де бүгінгі шаңырағындағы Асқар әкесімен алтын құрсақты анасының батал тілегін арнап, шаңырағындағы Айдана есімді қыздарын аялы алақаннан ұшырып жатқан той иелері Әлмұрат ағаммен Жанардай жеңгемді сіздердің алтын қошеметтеріңізбен той төріне қарсы аламын, және де ордаға Айдана қарындасымның құрбыларымен бірге, достарымен бірге. Келіңіздер, той иелері! Қуанып шаттан пай-пайла, шаршаған басылмай ма, біліп қал осындайда, ысқырып бейлі айқайла. Той-тойла, халқын той-тойла, Қуаныш шаттан пай-пайла, шаршаған басылмай ма, біліп қал осындайда, ысқырып бейлі айқайла. Той иелеріне деген шабала қайда! Бәрекелді, той иелері және де Айдана қарындасының құрбылары қайда? Достары, сіздерді ортаға шақырайын. Енді той иелерінің ұсынысы бойынша солай болып жатыр. Қош келдіңіздер, қарындастарым. Ал ендеше той иелері, тағы да ассалаумағалейкум. Қош келдіңіздер, той қыласын. Міне тамаша шаңырағыңыздағы қызыңыз Айдананы қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай, бүгінгі бұйым жұрттың басын қосып, ұланасыр қуаныш той жасап жатқан жайыңыз бар екен. Қыздарыңыздың бармақтай бағы болсын. Барған елінің инабаттыда ибалы ақылды ең біріншіден жүрегінде иманы бар келіндерінің бірі болуына шын жүректен тілектеспін. Сол бара жатқан елі әрине айтқанда Ершабай Құланорыс ауылының қазығында қартаятын келіндерінің бірі болсын. Сіздің әулетті, сіздің шаңырақты сыйлап келіп жатқан сыйлы меймандарға рахымыңызды айтсаңыздар деген ниеттемін. Оның алғашында енді екі қарындасым сізде осы ауылдың қыздарысыңдар ғой, енді құрбылары болғаннан кейін. Да? Ал ендеше. Бұл жеткен қызды әшекелеп атсыз ғой кәдімгідей. Мама тұрт тілек айтам дейді кәдімгідей. Мама, тағы да ассалаумағалейкум, қош келдіңіз. Қызыңыздың жолы болсын, игі тілектің тізгіні өзіңізде, сіздің әулетті, сіздің шаңырақты сыйлап келіп жатқан сыйлы меймандарға рахымыңызды айтсаңыз деген ниеттеміз. Той тағы да той қыласын. Ақ, қош келдіңдер. Біздің тойымызға мына немеремнің тойына, ұзату тойына келгендеріңе көп-көп рахмет, көңілдеріңді бөліп, алтын көңілдеріңді. Келіп жатқандарыңа көп-көп рахмет. Құда бар, құдағайлар бар, құдашалар бар, бәріңе. Жұмыстастар бар, құрдастар бар, достары бар, кластастар бар, бәріңе де оң болсын, құтты болсын. Осындай сіздерде қыз ұзатып, той көршілері де бар. Қыз ұзатып, той жасап, келін алып тек шалқы жүре беріңдер тек. Аман болсын. Аман болыңдар тек. Мына енді Айдана қызыма Құдай жаным жолың болсын, алдынан ақ күн тусын, қосағарыңмен қосағар. Бақытты болыңдар тек. Ата-енеңе сыйлы бол. Тек жолың болсын, ақ жол тілеймін тек. Денің сау болып тек. Қосылғанмен қосағарды жүре бер тек. Ақ жол тілеймін саған тек. Құдай жаным тек, бауырым Құдай. Ассалаумағалейкум, тойшы қауым. Құдалар, қош келдіңдер. Қадамдарыңа гүл бітсін ал. Ал ағайын тұмарастар, құда жекжат. Осында келген бауырларым бәрі қош келдіңдер. Тек денсаулық болсын бәріңізге, дендеріңіз сау болсын тек. Үйлеріңіз қуаныш той көп болсын ал. Тек екі балаға бақыт тілеймін, тек денсаулық болсын тек. Өмірде ұзақ дендер сау, өмірде шоғы жапараға жайлы өсіп өне берсін. Тек бармақтай бағы болсын ал. Інім, күйеу бала, бір жан ініміздің біздің қызымызды аялап, қара, ұрыспан, керіспен тек.
5 күн тірлік сыйластық керек, сыйласыңдар. Әркім айтатын айта береді. Оған елемеңдер. Дендерің сау болсын тек. Өздерің тек күтіп, күніп, жаңа екі жаққа бірдей болып тек, сыйлы болып жүре беріңдер тек. Бақытты болыңдар тек, жанда. Аман болыңдар. Тойларын той қыласың. Ал құрметті тойшы ауылым, тойымызға келіп атқаныңызға көп-көп рахмет. Тойымыз көңілдегідей жақсы өтіп жатыр. Қош келдіңдер деймін. Құдалар орындарыңыз құтты болсын, төрттен алған. Қызымыздың жолы болсын, күйеу баламен бақытты болсын. Қызымыздың бармақтай баға болсын деймін. Еш жаманшылық көрме, қайта жүрсең де Алла жар болсын. Біз не айтамыз басқа? Тек Алланың қорғауымен, жар болуымен аман жүр жаным. Жолың болсын. Тойшы қауым өстіп келіп, алтын уақыттарыңды бөліп, бізге өстіп тойлап атқандарыңызға, осы менің жан жүрегімні осы ақ жолға салып атқандарыңа, келіп атқандарыңа көп рахмет. Айдана, жан жүрек, күйеу баламен тек бақытты бол, барған жеріңе тастай батып судайсың. Құрметті шоу, рахмет сіздерге келіп отырғаныңызға. Бүгін екі жас бақытты болсын. Ал тойшы қауым, қош келдіңіздер. Құдалар, төрдегі орындарыңыз құтты болсын. Ал әкешім, анашым, Альмұрат бауырым, келінім Жанар, қызымыз Айдананы шығарып салып атырық. Жолы болсын, бақытты болсын. Не айтам, ана көп тостар айтылып атыр, соның бәрі періштенің құлағына шалынсын деймін. Ақ жол саған, Айдана жаным. Ал тойшы қауым, келгеніңізге көп рахмет. Ал айтек жаным, сапарың сәтті болсын, бақытты бол. Ассалаумағалейкум, ал көршіға абнеға келіп атқаныңызға тек денсаулық болсын, тек сіздерге тек алтын күніңізді бөліп келіп атқан бәріңізге тек көп рахмет, үйіңізде той болсын. Ал қарындасым Айдана, тек аман бол, мынау күйеу баламен тек денсаулықтарың болсын, тек екі жаққа сыйлы, абырайлы азамат болың. Алмас, Айдана, бақытты болыңыздар. Аға жеңше, қызың жолы болсын. Бақытты болсын балдар. Ал тойшы қауым, келіп атқандарыңа көп рахмет. Алмас, Айдана, бақытты болыңдар. Қарындасым, қарлығашым, бағың ашылсын. Барған жеріңе судай батып судайсың. Бақытты болыңдар. Құрметті қонақтар, менің отбасымның қуанышына ортақтасып келіп жатқандарыңызға көп рахмет. Ал құрметті Алмас, Еркем, екеуіңізге тек қана бақыт тілеймін, денсаулықтарың мықты болсын, әрқашанда жолдарыңыз ашық болсын. Еркем жаным, қолғанатым, ақылшым, көмекшім, саған көп рахметімді айтқым келеді. Осы аз уақыттың ішінде өзімнің туған сіңлімдей болдың. Мен тек қана сенің
барған жеріңде жадырап жайнап күліп жүргеніңді қалаймын. Ассалаумағалейкум, тойшы қауымдар. Осы ақ дастархан жиналып сыйлап келіп жатқаныңызға рахмет. Айдана қарындасым, және Алмас күйеу бала, заң некелеріңіз құтты болсын қосылып жатқан. Тек бір-біріңізді сыйлап, тек демеп жүре беріңдер. Осылай айтып жатқан үлкен кісілердің тілектер тек Алланың қолын тек қабыл болсын айтып жатқан тостан. Бақытты болма. Алайдық, Алмас, тойлар құтты болсын. Айдана, мы тебе желаем всего самого наилучшего. Құнан Орыс ауылының мықты келінін бол, ақылды бол. Ата енеңді күшті бақ, күшті тірек болын ата енелеріне. Женше аға, тойларыңыз құтты болсын. Қыздарың бақытты болсын. Бақытты болыңдар. Бастарың аман болсын. Жақсы, аман есен жақсы болың. Тойшы қауым, әжемнің, аға жеңешемнің қуанышын бөлісіп келіп жатқандарыңызға, ата-анамның алтын уақыттарыңызды бөліп келіп жатқандарыңызға мың алғыс. Үйлеріңізде той болсын, бәріңіз қыз ұзатып келін алыңыздар. Алыстан келген мына құдалары қадамдарыңызға гүл бітсін. Әже, ата, қыздарыңыздың жолы болсын, маңдай ақ болсын, бармақтай бағы болсын. Айдана, Алмас, қадамдарыңыз оң болсын бастап жатырған. Бақытты ол, маңдайың ашық болсын. Біз тілекшіміз, қайда жүрсең де, аман болыңдар. Ал тойшы қауым, екі жас бақытты болсын, өбілі шүбірлі болсын, тек бақыт тілеймін. Қалғаны қосыламын мен үлкендерге. Айдана, бүгінгі сені ұядан ұшқан күніңмен шын жүректен құттықтаймын. Мама, папа, сіздерді ешқашан жерге қаратпайтын тәрбиелі келін болсын. Бірге ойнап, бірге өскен жан құрбым. Саған ақ тілегімді арнадым. Ассаламағалейкум, тойшы қауым. Жастар бақытты болсын. Апа, көке, мәке, жанар жеңеше, қыздарыңыздың жолы болсын. Бір ауылдың беткүстар келіні болсын. Бақытты болсын. Манадан бері айтылып жатқан тостардың бәріне қосылам. Қабыл болсын. Тілек. Ал не қылдаймыз ал? Манадан жақсы тілектер тостар айтылып жатыр ғой. Тойшы қауымдар, бәріңізді не бөлмей қойын, бәріңе көп рахмет. Алтын уақыттарында бөліп келіп жатқандарыңа мыңда бір рахмет. Не қылдаймыз ал? Ал қызым, мен балапаным, жолың болсын, аман бол. Саған не қылдаймыз? Бақыт тілеймін сендерге, екеуіңізге де күй болды. Тек бақытты болың, бір-біріңді түсініп білің. Тек денсаулық тілеймін сендерге, екеуіңізге. Тек аман болың тек. Бір-біріңді сыйлап білің тек. Бір-біріңізге тіреу болың. Ал, құрметті қалайық қонақтар, ағайындар, құдалар, жекжаттар, құдашалар, достарым, коллективім, жолдасымның коллективі, бәріңде рахмет, қош келдіңдер. Тойымызды бөлісіп, қуанышымызға ортақтасып жатсыңдар. Ал жоғарыда орын алған Құнан Орыс құдалар,
қадамдарың құтты болсын. Айтады ғой қазақ, құда 1000 жылдық, күйеу 100 жылдық дейді, бекер айтпаған. Құдалықтарымыз 1000 жылдық болсын. Құда-құдағайға доғай-доғай сәлем айтыңдар. Не қылдым енді? Қимайды екен атана жан баласын, жүрегің қалай ғана сыздамасын. Құдалар алақанға салып бердік, жүректің жұлып алып бір парасын дегім келеді. Құдалар, сіздерге қолымдағы осы аялап өсірген мәпелеп қызымызды сізге тапсырамыз. Енді мына Алмас баламмен Айдана қызыма бақыт тілеймін. Қорып атқан шаңырақтары биік болсын, керегелері кең болсын, ішінде тек қана бөпелер көп болсын, салихалы ұрпақ болсын. Не деймін да, Алланың құзырында жүрсін, Алланың берері көп қо біздерге деген. Не деймін да, айтатын затым өте көп еді, мына толқып тұрмын. Өте біздерге осы қиын жыл болды, өзіме шынымды айтсам. Жалпы өзім жаңа анамды айтып кетті ғой, мына жерде нағашыларым бар. Анам деген осы күнде өте қатты күтіп еді. Мен де біреудің жалғыз түйірі қызымын. Осы жерде 2 бауырым бар, келіндерім бар. Рахмет 2 келініме, бауырларыма, мына қайын жұртыма, қайнапаларыма, қайын сіңлеріме, келіндеріме, қайныларыма бәріне рахмет айтқым келеді. Бастарымды ием. Сендерде осындай тойларыңызда шаршайық, жақсылығыңызда шаршайық. Енді айтатын зат көп қой, айтатын толқып тұрмын. Өзімнің анамды айтпасқа болмайды. Анам деген осы Айданамның тойын Жанар кішкентай, немерелерім кішкентай ғой. Айданам бой жетіп тұр, ер жетіп тұр, осының қызығын көрсем деп армандайтын еді. Ол арманға жетпей кетті. Осы не қылдым енді? Анамда қуанышты болар еді, қасымда болар еді. Алланың салғанына шара жоқ. Не қылдым? Осындай қайын жұртым бар. Менің қуанышымды да, қайғымды да бөліскен құдаларым бар. Мына жерде Айдана келінімнің мамалары бар, апалары бар, жезделері бар, құдалары бар. Көп-көп рахмет сендерге. Сендердің де ауылдарыңызда тек тойға барайық, тойда демалайық, балдарыңыздың қызығын көрің. Рахмет, тойшы қауым, сендердің де ауылдарыңда той болсын, ағайындар. Басымды ием сендерге. Көп-көп рахмет. Не деймін енді, осы жерде, осы той басталғалы 5 ноябрьде сырға салынды. Содан бастап біздің ауылда үлкен той болып келатыр. Енді бір қайғының артына қуаныш болып жатыр, өте қуаныштымыз. Не деймін енді. Осы хан сарайының администраторына көп-көп алғысымды айтам, балдарға рахметімді айтам, саяхат балама да рахметімді айтам, шетпеге, Божырғаға барып суретке түсірді, көп-көп рахметімді айтам. Видеограф балдарына, суретке түсіріп жүрген балдарда осы сырға салудан бастап өлеңін суретіне түсіріп, өлеңін айтып жатыр. Рахмет айтам бәріңізге де. Тамады балаға да көп-көп рахмет айтам. Не деймін енді? Қызым, барған жеріңде бақытты бол, жылама. Міне қандай осы ағаларың, жеңгелерің бар. Сен деген мықтысың, сен бақыттысың, сен жалғыз қыз деп мен сені айта алмайын. Себебі сенің мынандай апаларың бар, ағаларың бар, жеңгелерің бар. Сен өте бақытты адамсың. Міне алмастай өзіңнің жарыңды тауып атсың. Алланың тіл көзден сақтасын сендерді. Тек екеуіңе бақытты ғұмыр тіледім. Алланың тек қана сендерге берері көп болсын. Ешқашанда жыламаңдар, бақытты болыңдар. Жақсы, үлгілі семья болыңдар. Шын ата-аналық тілегім. Рахмет бәріңізге де. Екі қарындасым айттыңдар ғой. Бәрекелді, тамаша тілек айтқан той иелері, айтқан тілектеріңіз қабыл болсын, мұраттарыңыз асыл болсын. Сіздің әулетке, сіздің шаңыраққа, сіздің адреске айтылып жатқан тілектің барлығы қабыл болсын. Енді осы той төрінде орын алған Айдана қарындасыма бір асабалық тілегім бар еді, соны орындап берейін де.
Кетеді киік қашса желге айналып, барасың сен де басқа елге айналып. Басыңа ноқта түскен асаутайдай, көндің бе тағдырыңа бел байланып. Екі ауылды өзіңе ортақ сана, айдана қарындасым артыңа жалтақтама. Барған жерге тастай батып судайсың, топырласын құнан ұрыстардың төрінде бір топ бала деген біледі ағайындар. Той құтты болсын. Енді жастарды ортаға шақырайық, бір күшті қылып суретке түсіңіздер. Отбасылық сурет, тумаластарын суретті ме, сондай болып кетті. Келіңдер. Алмасайда. Кәмелет жасқа толмағандар, шапалақ ұрыңдар. Сосын күйеу бала Алмастың родной балдызы шапалақ ұр. Ойнау жүрген. Жастарды ортаға алайық. Жас жұбайларды ортаға алайық. Ой, бәрекелді. Мәке, қызыңыздың қасында тұрыңыз. Әжемізді ортаға алыңыз. Рахмет. Негізі құсайды, баяғыда айтатын еді, келін ененің топырағынан жаратылады деген. Күйеу балада атаның топырағын жаратыла ма, сондай бір демек. Құсайды екен. 1, 2, 3. Тағы да. Ризамын әкешім сен үшін, ризамын анашым келімсің, ризамын перзентім. Өзінің жанұясы қалсын деп жатыр. Папа, мама, әже сізде қалыңыз. Келіңіз. Қалған ініміз бен келініміз сізде келіңіз. Кішкентай балапандармен жақын тұрыңыз. 1, 2, 3. Келінді айтама құдай. Атасын жаман жақсы көреді ғой. Атасының қасында тұрып алған. Дұрыс қой енді, екеуі бір адамнан зардап шегіп жүр ғой деймін. Бәрекелі, жас жұбайлар, қарындасым, інім, Айдана, Алмас, сіздер сонда тұра беріңіз, үлкен астың батасын алайық. Жоқ, кәң күшті болып атасына бейт тұрғанын айтам ол. Бәрекелі, табақты алайық, үлкендер, рұқсат қой, басты күн ұстат, осы дастархан. Енді бүгінгі тойға примерно бір 6000 теңгенің прическін жасамай, енесі Түркмен базардан 4300 теңгеге орамалды алып келген, соны тағып келген келіндері бар ма? Табақты алып кетсін. Келіңіз. Той қонақтары бір ырмын жасайық, келсеңіз ғой. Табақты алып бере қойыңыз. Өзіңізде ауыз тиіңіз, барған жеріңіздің тұқымын көбейтіңіз. Мен тілегім сол. Ал, үлкен астың батасы болса, баш ұстаған. Бисмиллахиррахманиррахим. Бізден тілек сол болсын, той думандар көп болсын. Отау тіккен жастардың талаптары оң болсын. Тату татты күн кешсін, мәңгі бақи бір болсын, жүздерінде нұр болсын, өсе мың болсын, жалпыға қадірлі болсын, халқына аяулы болсын. Құдалар мына жасап жатқан тойларың оң болсын, құдалығымыз тек 1000 жылдық болсын. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Енді өлі жүмей тірі байымас деген қасиетті Құран кәрімнен әйет оқысаңыздар. Жастар, қапталға отыра қойыңыздар, сосын шапанды алып келетін ер адам алып келе қойсыншы. Шапанды ер адам алып келе қойсын. Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламинир рахманир рахим. Малик йаумиддин. Ияка нa'буду ва ияка настa'ин.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد رب العالمين тиебесін. Шоңай Қожагелді атамыздың рухына тиебесін. Шоңай Қожагелді атамыздың тараған, марқұм болып кеткен ағаларымыздың, жеңгелеріміздің, апаларымыздың, жезделеріміздің барлықтарының рухтарына тиебесін. Жатқан жерлер жайлы болып, топыраға торқа болып, артында қалған ұрпақтарын желеу-желеу жата берсін. Атамыз әділдің, енеміз тойғаның рухына тиебесін. Жатқан жерлер жайлы болып, артында ұрпақтарын желеу-желеу жата берген. Я Алла, осы баламызға құда түсіп, келгелі жері жақсы тілектер айтылып атыр ғой. Со тілектерімізді Алла Тағала қабыл етсін. Тойларыңыз тойғыласын, балдарымыз бақытты болсын, аңсаған армандарына жетсін. Жұптары жасылмасын, қосақтары мен қосағарсын. Айтылған тілектеріме қабыл ете көр. Өмірлерің бал болсын, батадар бақ қонсын. Беріп атқан баталарымызды аят оқуат тілектерімізді Алла Тағала қабыл етсін. Әумин. Аллаху акбар. Ал ендеше шапанды ер азамат алып келе қойсын. Қос. Әкемізге орамал тон болмайды, жол болады. Осындай тойдан ала берсең мол болады. Алмай тастап кетсең не болады? Жігіт жолдас, осындай той сағанда жұғысты болсын. Өзімен өзі отыр кәдімгі. Ал ендеше ақ жол төсек, кеш қонақтары үлкен астың батасы берілді деп ешкім ешқайда келіп қалмайды. Қызымызды ақ жолымыз төсеп шығарып саламыз. Сол жақтағы сыйыл меймандар мектептегідей сапқа тұрамыз. Оң жақтағы сыйыл меймандар дәл солай сіздерде сапқа тұрасыңдар. Қызымызды шығарып салайық. Келіңіздер, құрметті тойшы қауым. Қазір сіз болып, біз болып, қызымызды шығарып салатын боламыз. Қызымызды алып келейік. Сау келесін дайындаңыздар, қызыл орамалын дайындаңыздар. Жеңгелері есік жақтан күтіп алсаңыздар болады. Алмас сізге рұқсат. Машиналарыңызды дайындай беріңіздер. Қимайды ұзатқан жан қыз баласын, жүрегіміз қалай ғана сыздамасын. Құдалар алақанға салып бердік, жүректің жылып алып бір парасын. Бүгінде мінекей қанаттыға қақтырмай, тұмшықтыға шоқтырмай, аялап өсірген қызымызды сіз болып, біз болып, аялы алақамыздан ұшырғалы отырмыз. Олай болса, құрметті ағайын, осы жерге қызымыздың әдемі сәукелесін анасы Жанар анамыз кигізсін. Бисмиллах деп басына кигізіңіз. Жеңгелері тақиясын алайық. Қызымыз барған жерде бақытты болсын, бақытты баянды болсын деп, маңдайынан сүйіп, маңдайы болсын деп, әдемі әуенізбен шығарып салуға рұқсат етіңіздер. Қызымыздың жолын көп бөгемей, әдемі әуенізбен шығарып салуға рұқсат етіңіздер. Қызымыз бақытты болсын ағайын. Әжелеріміз маңдайынан сүйіңіздер.
еркілдеп өскен қорағым, еркіндеп өскен шырағым, әкеңнің бармай арманы, табылса теңің сыңарым, әкеңнің бармай арманы, табылса теңің сыңарым. Алмастың жекелері дайын тұрыңыздар алып кетуге. Just